Бүгін жұма, жақсы күні аптаның, шүкір тағы, атты арай ақтаңым. Ниеттері қабыл болсын бәрінің, жаратқаннан дұға тілеп жатқаның. Бүгін жұма, дұға тілек тілер күн, жаратқанға байланса екен жүрегің. Кешіріліп бойыңдағы бар күні, қабыл болар сұрап жүрген тілегің. Бүгін жұма, жақсылыққа бастар күн, нұр шашылып, күні күлер аспанның. Жаратқанға қолын жайып сұраған, ниеті қабыл болсын кәрі жастардың. Бүгін жұма, ең ғажап күн тамаша, тілек қабыл болар Алла қаласа. Мұсылманның жарасады бірлігі, бір-біріне кешіріммен қараса. Бүгін жұма, қасиетті жұмада, жоламасын, жоламайық күнәға. Бәріміздің аман болып басымыз жетейікші, жұмалардан жұмаға.